Арал аймағында түйе шаруашылығы кластерін құру мәселесі қаралып жатыр. Себебі Шұбаты дертке дауа жануардың жүн терісін өңдеуге шетелдік инвесторлар қызығушылық танытып отыр екен. Қазір өңірде Аралдың экономикалық әлеуетін көтеруге арналған бірнеше жоба бар. Бастысы ауданның ауыл шаруашылығы саласын дамытып, жоғарғы өнеркәсіптік деңгейге жеткізу, дейді мамандар. Саусаң сусын, жесең азық, мінсең көлік, ойсыл қара тұқымы теңізді жағалай қоныстанған Арал мен Қазалының жұртын асырап отыр. Табиғаты шөлейтті Қызылорда облысында түйе саны 40 мыңнан асып жығылады. Бірақ өнімін терең өңдеп басқа өңірлерге өткізу жағы өңірде 10 жылға қойылмаған. Осы ретте халықаралық қоғамдық ұйымдар Аралға көмек ретінде қаржы құйып, Сексеуіл кентінен зауыт салуды көздеп отыр. Сүтін порошокқа айналдырып, әрі қарай дамытып, одан кейін етін консервілеп, жүнін шығарып, киім-кешек шығарамыз. Әрі сүтінен крем шығарып, қазіргі жаңа технологияларды пайдаланып, біз дәрі-дәрмек шығаруға дейін фармакологиялық саласына да, денсаулық саласына да көмегіміз тиетінге зор үмітіміз бар. 90 жылдарға дейін мыңдаған аралдық жұмыс деген балық комбинаты, кеме жөндеу зауыты мен тігін фабрикасы республиканың түкпір-түкпіріне өнім жіберетін. Сол өнеркәсіптік желіні қайта жаңғыртып, халықтың табыс көзін көбейту үшін ауданға әлеуетті инвесторлар тарту қажет. Ал кәсіпкерлік құрылымдардың қызығушылығын арттырамыз десек, салықтық жеңілдіктер жасалып, арнайы экономикалық аймақ құру керек, дейді мамандар. Инвестициялық программаларын бекіту арқылы негізгі мақсатымыз парламентте Аралға қатысты отырысын өткізу, парламентке жеткізу, сосын Арал туралы заңды қайта қарау, нақты жұмыс көздеріне қатысты мән-жайлар сол салықтық жеңілдіктер арқылы инвесторлар келеді деген үмітте осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Аралда қазір индустриялық даму бағдарламасына сәйкес қап шығару, құрылыс заттары және сабын өндірісі, мал бордақылау алаңы мен наубайхана секілді 7 жоба іске асырылып жатыр. Жергілікті билік жаңа инвесторларға да тиісті қолдау көрсетуге әзірміз деп отыр. Аудан әкімінің өкімімен 6 гектар жерге 10 гектар жер телімі қосымша берілді биылдың өзінде. Индустриялық аймақта бізде инфрақұрылым толық қамтылған, жарық, суы, газы барлығын қамтып отырмыз. Аралдық кәсіпкерлер өзен көлдің жағасын қаулай өскен қамыстың өзін Еуропаға экспорттап, тау-тау болып жатқан үйілген кварц құмын Қызылордадағы шыны зауытына жеткізіп жүр. Енді ас тұзы өндірісін арттырып, кальцийлендірілген сода шығару зауытын салу жоспарланып отыр. Жобалар нақты іске асса, 1,5 мың аралдық жұмыспен қамтылады. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, Хабар 24.